Матурлық ізләп ергенде құрал білен қоршы олалар. Китап радиосы ұйыштырған авто еріш Росгвардия уәкелері тарафынан тоқтатыла. Не үшін шығыр ұқып, жыр башқару зұр шаушу тудырған. Эфирда тайыны нұқта ұстап шыруы студияда Алмаз Ғафият бейсәмісіз. Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар, қағидан енді барығызда біле. Келішмесеңіз қызыл түймеге басасыз, келішсеңіз яшілге, һәм оқ нейтралитет белгісі. Алмаз әфенді, мына әлігі уақиға деп айттық енді, көпілер сөйледі, көпілер көрсетті. Сіздің үшін көпмідір дәрежеде әлі бұл бәлкі жұндай күтілмегенірек пиарда болғандыр. Мына мындай уақиға әлбетте олдан әзірлене болмай. Ләкін сіз мына шұндайрақ реакция болыр деп үмітленген едіңіз ме? Қайырлы кеш. Әлбетте біз әлігі акцияны ұйыштырғанда, әлігі автоүрішін ұйыштырғанда Татарстанда проблемалар күтмедік. Әлбетте енді Башқұртстанда бірнеқадар вазғиятыны білгенге көре, біз әлбетте уақиғаларының былай ағышын әлбетте көз алладық, һәм бірнеқадар мен әзірлендік. Жігіттер қыздар білен сөйлесіп алып бардық. Әгер де енді олай былай шундай хәлдер болып шықса, әзір болып тұрыңыз, борчылмағыз, тыныш қана, матур ғана өзіңіздің ішіңізді тәмамлап қайтыңыз деген оларға көрсетме болды. Шынлықта нешік болды? Сен өз көздер білен көрдің мұны, нешік башланып кетті, әлбетте Татарстан районларында нешік болды, һәм енді шекіні ұзғанда әніндірек көрінішлерге табылаға тұр келді. Біз Қазанда өзі біздің марафонымызды башлап жібердік, біздің мұнан бек мотор тіп ұзатып қолдар, әлбетте енді Татарстанның Мамады, Шалабуға, Яршалы, Мензелі оқтаныш шеқларына өткенде біздің бірнеде проблемаларда болмады, бек мотор етіп қаршы алдылар, бүтін жерде де ошық ез білен, біздің оқтанышқа қойтып құндық. Хәм, икінші күнді біз паром білен шықтық Башқұртыстан яғына. Хәм, әлі дүртелеге барғаншы барда яқшы еді деп етсе, мені біздің Ильясының телефонын қойындыр олып, аңа нендедір біз білмен кіші шалтыратты. Ниндей сіздің планларығыз, сіз қоя барасыз, нешеде клебіштесіз деп сұрау яңғыраға жінді. Ильяс телефон түркісін бізге берді, шынки біз организаторлар бұларағы, ұйыштырушылар бұларағы. Мен сүйләштім, ол бізге айта, бізге келмегіз, бізге бізді бірнендей рұқсатты ек сіздің жырлауларға, шығырлерге деп еттілер. Енді мейтім, қойда язылған жырларға, хәм шығыр сүйлерге ярамай деген закон деп сұрадым. Йок, келмегіз, біз сізді кіртмейміз, келмегіз деген шындай сөзлер яңғыра жінді. Мен яңынан, мен тезірек қызам. Қыза башлағанымды аңылап, Аделға телефон түркісін тапшырында. Енді Адел біздің юриста болды, журналиста болды, біздің соқлаушы дайды. Адвокатта болды. Аделға зор рахметлер. Адел болмаса, біз бәлкі мұны еріп та шығалмаған бұл әрдік. Шындай яқшы етіп сүйләшті Адел. Хәм Аделің сұңғы сөйләрі, біз келе, біз күтігіз деп еткен. Хәм біздің шыннан да бек мотор етіп қоршы алдылар Башқұртыстан яқларында. Мылтықлар білен, полиция қызметкерлері, администрация, глава бұлар барысы да шығып күткендер еді. Әлі алар айтар, біз білмедік сіздің келесігізінің білген болсақ, эпитоз білен қоршалар дек метен білгенсіз, біне бетіншік мотор етіп жиылып күткенсіз деген. Бенешек жиылып күткен мезгілеріні қорап өте әлі тамашышылар бен анар дәуам еттірерміз. У вас сколько человек, сколько техники, сколько машин? Ой, у нас сколько человек? 7 человек. 7 человек. Еще ожидается прибыть? Нет, нет. Земляков там? Нет, одна машина. Одна машина? Да, ага, за нами едут, давай, я за нами едут, ребята. Давай, я расскажу. Мына көріп тұрғанымызша мында оқиғаларды аңлатып кетейік әлі. Ғаділ әйе, сенің мына адвокат рөлінде басқардылар деп айттылар. Нәрселер болды мында, һәм мына юридик яқтан нәрселер басқардылар алар. Нешік деп дәлелдеділер алар әлігі ғамәлләрін өздерінің? Мына енді біз мында қорап кеттік. Бізді Росгвардия қызметкері мылтық білен қоршы алған фрагментіні. Бұл нешік болды енді? Біз дүртелеге келіп тоқтадық. Қана да бір секундта өтмеді. Автобус ішіклері ашылып, біз шығағына башлаған едік. Әділ шыққан едік әлі? Мен шыққанғына еді, менім қоршыға шушылай мылтық көтеріп, Росгвардия қызметкері келіп басты. Менің көзлерім енді маңғайыма мініп кетті. Мен шаққаттым, мұндай оғай бір күтмеген едік біз. Дұрысың айткенде, хәмінде сұраштыра башлады. Сіз кім, қойдан, нәрсе шылап бүресіз, неше кіші, біз мұнамда ешітіп кеттік әйме. Нендей мақсат білен келдігіз, енді барысында сөйлеп бергеннен сон, нәрсеге бәйленерге білмегеш, ярар яқшы, меңа сұрарға керек еді деп, ол өзінің машинасына барып отырды. Міне, мен бүгінгіне көрдім бір социал шілтерде Росгвардия қызметкерінің берген коментарийін, фикірін, әлігі оңайдан, онда язылған бізге құқық бұзу факты бойынша мұражағат келді. Біз шыны текшерге бардық, әм бірнен деді құқық бұзу ұшырағы юғы еді деп. Мемаңа ұшанып табет мемдірсің айткенде, 2 секунд ішінде бір кімді мұражағат тәйт алмай, біз онда трассы білен, трассы арқылы келдік. Бір кішіде көрмеді де бізнің келгені, машина өтіп кету құқық бұзу екен, енді мұны ойлап етерге керек. Меңа қолса,
Әлі бұлайғына да төгілмейді. Ол бет келіп барып отырды да машинасына. Біз кішілеріні жей алмадық ол уақытта. Олар енді қорап тұрды. Біз бір кішісіз концерт қойдық анда. Тур эфирлар өткеріп социалист шілтерлерді. Анансын келіп тұқтаданың янына міне біздің ортан барған қора машина. Бұл 90-шы иыларының қатырлетмәді сізге? Мен әлі 90-шы иыларда дүнияға келмеген ем, лекенде тарихтан ұқып білебіз, шыннан да тіге шу уақытларыны іске алдық біз. Қора машина келді де, Росгвардия машинасынан бірнеше қызметкер шығып шу қора машинаға көшіп отырды. Қора машинадағы бірнеше кіші Росгвардия машинасына барып отырды. Ярар, біздің бетінде аларды көзетіп тұрға уақытта ойы, біздің келесі район күтейді, кішілер күтіп тұра бейді. Біз отырдық автобусқа. Хамшонызы қызық болды, мен мұнда да көрінді, тіге қора машина біздің арттан қозғалды. Индалар қорққандыр Росгвардия машинасы бетінде көрініп тұра, әмінде қора машина, ғадәти машина деп ойларлар деп ойлағаннардыр индалар біз, неймі? Біз енді шында эксперимент өтіп қорадық. Әзірленген нәрдір әлі? Әзірленген нәр бек қаты, шында планлар құрып, біз әлі қызық эксперимент өткердік. Біз яғолық салырға деп заправкаға кірдік. Теге машина башта юл шетінен бұрылды да, күтіп тұрды біздің яғылық салғанына. Біздің машина үртіші ұтырғаш, оларда енді қозғалды. Ондан сен әлі тағын бір қызық қәл болды. Біз Башқұртстан кішілері болмағаш, теге юларының бек білбітірмей біз бетінде. Аңызсыз дұрайме, біз ялғыш бұрылышқа кіріп кеттік. Қамшынысы қызық, теге машина да біздің арттан кіріп кетті. Біз бұрылып шыққаш, ол машина да бұрылып шықты. Мен де күлбішілер қуатты енді. Мұнда фильмдағы оқиғаларын қатырлеткендір. Оңлашылай, журналистлар, енді радио уәкілләрі. Әміне жыршылар, Ильяс, сіз нендерек мақсатлар көз алдында тұтып, әлігі авто ерішті қотнашасыз, хәм сіз де бұл оқиғаларға көпмедір дәрежеде әзір едіңіз ме? Мен ғылымен күтмеген ем бізді Башқұртстанда шулай қарсы алырлар деп, әмеде ләкин Башқұртстанда қайбір районарда бізге мүмкіндік болды шығыш жасарға, хәм халық бізді шундай жылы қарсы алды. Бауырсақлар білән жырлап, биіп, жырлап. Айтырға керек, мұнда халық бізді бүтін жерде жылы қарсы алған болар еді. Бізді халық шынада бүтін жерде қарсы алды, лекін оларға міне дүрт үлі, Үргей Әркей, Шоқмағыш районарында. Хәм біз видеонда көрсетеміз әйе әлігі оқиғалардан. Қарсы алырға мүмкіндік бермеділер оларға, шын айтырға керек. Біздің социал шелтерлерде анонс болып барды, әмінде анда бек көп көне кішілер яздылар. Қашан келіп жетесіз әйінде біз бір жиылып көтәбіз сізіні деп, ол бек көп кішілер еді. Лекен ол кішілер енді минимум өмші барсыда келмегендердір, кіндір құрыққандыр, кіндір келе алмағандыр. Мұнда әлі шымында айту бітере керек, біз барғанша блогерлар білен сілештік Башқұртстанда айдағыз ұшырашық Уфада деп мәселен, емі? Олар да келмәділер, Уфа қадар шықмағыш, тада біздің бар блогер егіт, оның білен де сілеш келемейі, бен ярты сағат олдан шалтыраттым, біз келіп сағаттан келігіз деп айтқан едім, аннан да шалтырату да болмады, келмеді. Себеплерін аңлатушылар болды ма? Жоқ, жоқ. Келем, блогерларға келгенде олар айттылар, ауырып кеттім әлі, мен шахадан шығып кеткен едім әлі, ішлер баруққа келді әлі, іштен жібермейлер әлі деген көбік себеплер әлбәтті болды. Бір ғана блогерді мен екі күн бүтін блогерларға шалтыратып әзірлеген едім, мен шақырған едім, олар қызғаншақ бірсі де келмеді. Не үшін бара бұл процесс, Алмаз әфенді, неше көлесіз? Шынан да халықтан есепке алуға да елемі бұл. Міне, қазіргі уәзғиетте шулай мол, бір жақтан бетінде олар келісінше, бұл ұшырақта біздің тапшыру башына айтып кеттік, сізге пиар жасайлар, һәм өздерін енді бәлки шуны қиын хәлге қалдырады. Нәрсеге бәйле бұл? Дұрысын айтқанда, олар орнында бөтендер болса, бәлки басқаша ішлеген болырлар еді. Чөнки былай, орысша айтқанда топорно, білмеймін, ала ярамайды олар жағынан. Білмеймін не үшін олай екенін. Әйе, Ильяс әлі өзінің фикірін айтып бітірмеді. Міне, шыннан да түркім білен барғанда маған қадар дәбетіне жыршылар білен түрлі уақиғалар болған еді. Міне, сіз мақсатыңызды айтып кетмедіңіз. Не үшін әлігі авто ерішті қатынашасыз, һәм сізге нәрсе бере ал? Нәрсе бере деп, біз бетінде не үшін бардық Башқұртстанға, татар білен Башқұртының көппер дұстылығын бірлестіруге деп айтамын. Хәм Башқұртстанда біз бет татар жырларын жырламадық. Біз бет жырладық Радик Юлия Акшин репертуарынан, Ойдар Галимов репертуарынан. Алар барысыда Башқұртстанға яқын жырлар бетінде. А география қақтан шықтай? Авторлардың Ғамат Набаев, Роберт Мингнулин шығырларын шылай бейді. А география қақтан мұна бұл ауылар нешік сөйлеғаны болынды? Татарлары еші тұрған ауылар сөйленді ма? Неші керек, неде принцип бойынша? Білесіз ме? Принцип бір еді. Біздің авто егіріш Қазан, Уфа Қазан. Әменде біз республиканың бір яғаннан, Татарстан республикасының бір яғаннан шығып, екінші яғаннан кіргетті ешедік. Бар тек шул принцип бойынша ма сөйленді бұл районлар. Яғни, мәселен, Ақтаныштан біз шықтық паром білен, паромнан соң бірінші нұқта ол дұрт елейді.
4 илден біз қайтып келдік Үргиеркейге, шынки Үргиеркей біздің тіріліп тұрған туғандаш районы біз шулай оқ. Әмін де олға таба кеттік Шақмағышқа таба, әм Уфағат қатлі анда тұры елінде. Әкелі қайтқанда Уфадан енді туймазы, әм баулы Ютазы яқылапыз, икенші яқылап қайттық. Бары тек шулғына. Біз, әгер де енді тілегінде болсақ, әгер де нендедір саяси мақсатларын көз алдында тұтсақ, біз жүрер едік Уфаның тұяғында да. Бізге ол керек түгіл. Бізге керек Уфаға баруға, һәм Уфадан қайтырға. Біздің мақсат Уфа еді. Һәм тамашашыларға да нендей фикірде қалдылар? Нендер қойтауаз ішітілді ме олар тарапынан да? Міне, шулық жыр басқарғаннан соң, шиғыр оқығаннан соң нендерек фикірде еді олар? Мында енді тамашашыларда 2 түркімге бөлінді. Әйтерге керек ол Башқұрт яғынан тамашашылар, хәм біздің татарлар, хәм шулай оқ, оқыл, ойық оқылды фикірлі башқұртлар, деп әйтерге керек. Саясат жіні қоғылмаған башқұртлар біздің яқта еді. Шулай әйтерге керектір инаны. Тамашашыларын шық қабыл етті. Елап келділер біздің яңға, шығырларын бізге берділер шығыш ясы алмағаш. 55 ел татар мәдениетін өстіру үлкесінде шылаған абы, елап бізін ұзатты. Біз енді шығыр сүйлі алмағаш, яңа татар дүниесі деген зұр ғына китапны бөлек етіп қалдырдық. Нешлесің енді шылай бет? Бек көп, бек көп. Бір видео, бінаш ұшы видео астында біздің анда 150-ге жетіп келе бұған енді алғашмасам. Комментарийлар бек көп алар. Хам, ғымен, мұна маршрутқа шығыр олдынан да Лилия ойлағансыздыр енді, жолай оқ, нәрсе тәқдем етерген, енді репертуар мұнда оңлашылды әйе татаршада, мәселен Башқұртстанда башқұртшада сөйлерге деп, ләкін, енді принципар бұнша сойланды ол, жолай оқ, репертуарға келгенде, хам, нәрсе жеткерге тіләдігі сіз мұны білен, шынки көплерді әлі сұрау туа, не үшін нәк мұна қазір шығырға ойлағанлар екен алар деген сұраулар да болды, не үшін нәк мұна шушы маршрут екен, енді көпмір дәрежеде бізге Алмаз әфен жауап берді, мұна репертуар тұрында сөйлесе еді біраз. Репертуарға келгенде біз енді һәр бер шәһәргә булмаса да, урыны-урыны белән репертуарны алыштырып эшләдек. Менә мәсәлән, Казанда бер программа белән чыгыш ясадык, Актанышта исә без Әлфия Авзалованың җырын флешмоб белән җырладык. Мамадышта Париж-Париж җырын җырладык, башка бер җирдә дә без аны җырламадык. Башкортстанга килеп барганда инде без мәйтәмәйдәгез, бүтән кешегә дә таныш, менә башкортларга да безгә дә таныш җырларны алык дип, Мингазов кавер төркеменә мөрәҗәгать иткәндем, шуңа күрә инде улай итеп китте, менә Радик Юлякшин, Салават Фатхадинов, Айдар Галимовның җырларын бүтән бездә беләбез, аларның җырларын алдык, һәм инде Әнгамәт Набаев, Роберт Миңнуллин, булар барысы да Башкортстанда аеруча да зур резонанс белән яңгырга тиеш иде, кызганычка каршы менә яңгыратагына алмадык. Біз қатты өзі-бізіне... Қафу етігіз бүлдірем, келешекте мұна мұндай авто еріштер бұлыр мұй оқма, мұны біз рекламынан сашықлар біз. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында тояну нұқтасы тапшыруы. Біз енді қалық санын есепке алу бойынша, хәм нәк мұна әлігі авто еріш, китап радиосы ұйыштырған авто еріш тұрында фикір алышабыз. Әй реклама қатар енді нендер фикірні башлаған едігіз? Біз қатты шушы біздің білен танышырға көрішірек келген кішілерден қатты башқырт тіліндегі шиғырлар ұқуларында сұрамақ шейдік. Башқырт тілінде шиғыр ұғыз әлі, шиле ғыз әлі деп, ейсе башқыртша жырла ғыз әлі деп, біздің қатты ол фикірде бар еді, ол планлар да бар еді. Әмін радио үшенлігіне келгенде, әгер де енді біз мұнда шулық тамашашылар білен үшірашу деп әйтәбіз екен, қазір нешіктір мұна бұл көрініш ұнытыла башлады көбік бейті. Ұлы шулық үлік шулық газет шығарғанда, мәселен, районлар бойынша ерулер бар еді, башқа түбәклерге шығып ерулер. Қазір енді шулық интернет заманына бейлім екен, тамашашылар білен көзге көз қорашы, фикір алышу деген көрініш ұнытыла башлады. Бары тек шулық комментарийлардан оқилар. Мұна шул мақсатыны да көз алдында тұтып, әлігі авто ерішіні башламадығыз ма? Мен бұрышларының, мақсатларының бірсі шоу еді. Шынки, әгер де сен өзіңнің тамашашыңына көрмейсен екен, білмейсен екен, аның білен аралашмейсен екен, сен аңа нәрсе керегін білмейсен. Көзге көз қарап. Ол комментарийлар бір қал. Комментарийны кім езғанын сен білмейсен, әм нені мақсат бұрын езғанын білмейсен. Шыңа көре, бұ әлікеге сіз әйткендей, әм эффектлы олымдарының бірсі тамашашылың аралашуының. Бегелекті китап радиусы үшін, шынки китап радиусының қозаннан шеттегі тыңлаушысы 25 мүнге яқын смартфонда, тыңлылар бізіне шол сәттен Башқұрстанда. Әмінде біз шушы тамашашы білен көрішірге тейшедік, бігерек те социал шелтерлерді язылған, бізге язылған кішілер білен көрішірге тейшедік. Әм олдан сіз енді қойсы жерге барып, қойларда шығыш ясаны планаштырған едіңіз ме? Әлі бұш ол нешіктер экспромтер әушінде башқарылды? Әлбетті, біз олданық біздің маршрут әзір еді. Біздің Уфадан Татарстанға қойтқанда бик көп шәһәрлер, ауылларға кіріп, шығышлар ясаларға тиеш еді. Біздің қызғаныш 8 нұқта еді. Тек қызғаныш, міне 4 илден соң
Без шықмалышқа еркеге барғаштын біз оңладық, мәғне юқ міне. Хаяғанна біз келіп кірмесекте, біз нашылай қоршалалар да, сөйлешіп та тұрмай, біз тұңламай біз да деп, ұзатып қолғаш мейтам бармысың, мәғне мен шайтырып еруден, енді оқыр шекте мейтам, әдегіз қойтек та, уфаға ятық, хам ертеге бәлкі бір қойда кіріп тұрмас біз деген едік, олай бұлдыралмадық, шенке туймазыда бік көп татарлар яшалар, бізіне бік күткенлер, программалар әзірлеп, бәлішлер әзірлеп, шундай жылы қоршалдар, хатта міне Башқұртстанда бүтін болған бұл хәлләрне біз ұнаттық та, негативна олар туймазы халқы қоплады, міне нақ туймазы халқына барып жеткен, біз енді Татарстанға яқын болғанға мәлі туймазы дашылай жылы қоршалғанға мы үйде көбі кетіп хайста башадық өзі бізіне. Әлекі мұнда шындай рақта фикір яңғыраған еді, ғаділе ұлшымасам сеннен матбуғат конференциясында ешіттім мә, бары бір біз ұл жерге бары, бары бір әлігі шығышларын қойашақ біз деген, мақсатығызға ерішті? Е, бұл процесс тұрында мен әлі айтып кетті тоқтаттылар, 40 минут сөйлесіп тұрдық деп, оның процесі қызық бейді. Ушундай қызық әзірленген, яғни хаман іске түскен сайын тіге елмайып қоямын, емі? Машинада барабыз, мәтеге шалтырату уақытына айланып қайтабыз. Ильясқа шалтыраталар, Ильяс телефонына бере Лилияге, онда қызып-қызып кетті де Лилия мина тапшырды. Мәйтем, абзы, исәнмісіз деймін. Мәйтем, мен Татар информ мәғлімет агентлігі журналисті Ғаділ Әхмәтжанов, сіздің есімін ішек боладым. Сен адерсеге ол? Дұрфалық. Дұрфалық. Тауышларында. 3-4 қатты сұрағаш, оланды әйтті есімін. Мені қатырамым. Хам сөйлей башлады, сіздің маршрутный лист юқ, сіз концерт қоя алмайсыз, біз сізді күтмедік, олдан бізді кесетмедігіз. Абым айтам, біз крокуслар жерға келмедік, олимпийскілар жерға. Біз бина ішінде шығыш жасамаймыз, біз урамда шығыш жасаймыз. Урамда шығыш жасаған үшін, енді ол закон бойынша бірінен дейді. Хам, закон бойынша, міне шынысы қызық, Башқұртстанда яшаушы администрация дәшлеуші кішілер, шул есептен хуқуқ сақлау органдары да, өздерінің нендей елде яшағанын, хам ең түп законның нендей болуын білмей екенін аңлап қайттым мен. Шуша абайдан сұрайым, мен айтам, сіз Башқұртстан нендей елге кіре? Үш қат сұрайым. Тынлық. Үшінші қаттан сұң, ну, Россия, дей. Тек мен айтам, Россия болғаш, сіз қолыңызға бір тапқыр болса да, ғұмырыңызда Россия конституциясын тұтып қараған кіші ме? Аның 27-ші мәддесінде жазылған бірінші бөлігінде, әр Россия гражданина Россия Федерациясының барлық территориясында ерікле жүруге құқылы. Ә біз Россия территориясында. Олана түгіл, Россия Федерациясында біздің бар масы көле мәғлімет шаралары турында федераль закон, хамәлігі федераль закон бойынша журналист ішіне қошы шығарға ярамый. Әгер де законлы негіз жоқ екен, ә біз закон бұзып бармадық анда, демек законы негіз жоқ, оның ішіне қошы келерге ярамый. Хамінде біз шыққаннан са, бұл кіші бізді қоршалды, қуып тұтты, әйдегіз ше ешерем мен сізге дей. Мәйтем абай, біз татарлар бейді. Мәйтем, сіз де татар кішісі, шынки біз Башқұртстанда бір Башқұртында көрмедік. Анда біздің бүтінісі татарлар қоршалды. Мәйтем, керек болса, біздің автобуста да мәйтем ше жетерлік, өзі біз ішірбіз. Хәм сұңғы сұрау мені маңа берген. Мәйтем, міне біздің түп мақсат Татарстан, хәм Башқұртстан халықлары арасында достық жіплерін тағында нығыту, бірдемлікке шақыру. Сізге бұл қорқыныш тудырамыз, сізге бұл керек мені дегеш, жоқ деді ол. Әжірлер башқарылды ма ақыр шекте? Онда жоқ. Біз отырып кеттік, онан соң ол бізді қуып тұтып ғафу өтінді. Яңадан шай ішерге шақынды, пластинка яңадан қабынып кетті де, біз отырып кеттік. Онда шынысы қызық. Олар не үшін бізді мен шулай сұзып тұрайды? Шынки олар бізді тұқтатқаш, олар кесетіп қоя алдағы шахарына, олар бетінде инстаграмнан айттық қойып бардық деп, олар аны көргенлер өздері де айттық қорап барабыз деп. Олар шалтыратып айтай радарларынан, міне қазір шында болалар, 40 минут біз аны мәселен тұқтатып тұрабыз да, сіз әзір тұрыңыз. Хәм бір полиция қызметкер айтты, ол да татар кішісі. Әйдегі сіз қай менім қоршыда концерт қоясыз да, мұна шушының бөлен бітті. Уфаға да кірмейсіз, Татарстанға қойтып кетесіз. Абай, мәйтем, полиция қызметкерлері күні біз сізің үшін мақсус келіп қойырбыз. Ә бүгін біз халық үшін қойарға шыққан, ғафу енді, ема бұй мәйтем. Хәм халық бұл шырақта енді көрмеші қолды әлігі шығышын. Йо, әлбәтті. Хәм әлі мұнда шынында айтып өтерге керек. Яркейдің администрациясы бізге нәрсе бейді, бұл біздің туған жеріміз, бұл біздің туған яғымыз, сіздің мұнда жүруге құқығыңыз жоқ деген сөздерді яңғырады. Біріншіден, екіншіден мен әйленіп қайтып нәрсені шынымды айтасы керек, біз міне дүрт елге келіп кірдік, біз әлі автобустан шығарға да жетішмедік, олар бізге келіп, бізден нәрселер сұрай бастадылар. Демек біздің Татарстан номерлары білен Башқұртстанға ғұмен кірге ярамай, олар бітәлі білмейлер дейді біздің жыл, бәлкі біз байғаны тұтамығымыз бар. Автобусқа да бәлкі белі болғандыр, біз айтмедік, біздің бейт микроавтобус, китап радио
осы логотипы белән суғарылған. Болсын, біз бейт анда бір нәрсе дәшіләмей, біз бейт әлі келіп тоқтадық қына, алар келіп бізіне текшіре башады. Йо, айы, мақсатлар да әлі белгі қойылмаған. Айы, айы, біз бәлкі шешіре тоқтан болмыздық. Шықырып тұрған автобус әлі өзіне иқтибарында желеп еткен болып шыға. Ильяс, мұнда бейт жыршылар түрлі хәлерге юлығайын, ол карьерасында да түрлі хәлер болғай, сіз енді башқалар білен де оралашып тұрасыз. Міне, шынан да недерек сабақ оларға тұры келді әлігі уақиғаларынан? Сізге ойырым алғанда, міне, сіздің түркімге? Ең мұхимы барысында яқшы болсын. Шылай концертлер білен ерек, Башқұрстан яқылар білен де, дұслашық, алар білен де, аларға да келіп концертлер құйық, зұр концертлер құйық. Ең мұхимы барысында яқшы болсын. Бізді ғатын қаманда дұслық қолы созылған. Біз аларға өпкәлі де түгіл, ренжешілі де түгіл. Қамында бит әлі есіміне де иқтибар етерге тиіштір біз. Мематорлық Зәбирин, не үшін мұндай есім сайланды әлі? Чөнки қазіргі дүнияда нашарлықны һәм пышырақны бик тиз күрә кеше, моторлықны күрә білуіне ұнаттық біз. Һәм енді біздің сентябр башында бит мен моторлық ізләп ерім жерден деп аталған өзі біздің әдәби музыкалық кеше бізде болған еді. Бұл марафон ниндидер дәрежеде шул концертының дәвамы еді. Шуңа күрә біз аның әзгіне есімін қысқартып, міне шушы моторлық ізләп шығып кеттік. Мында бәлкі айтырай керек тұр шыны да Башқұртстан бит ол бик матур, хәтта мен әбейім да шалтыратып әйтті. Онда шундай матур табиғат, қызым терезеден болса да қарап барыңыз деп әйтті. Һәм моның белән дә бәйләргә була. Ләкин Башқұртстан хакимияте без алып килгән матурлыкны күрергә теләмәде дип үстисе килә менә бу вакытта. Холықстан есепке олу темасына әгәрде әйләнеп қойтсақ, мында шыннан да әгәрде бу вакыйгалар бітіп, инде шулық біз башқа этапқа күчтек деп әйтик, Алмаз әфәнде сіз ничек уйлыйсыз? Вазгыят үзгәрерме бераз? Халық саны алу білән бәйлі вақиғалар дейсіз ме? Менің ойлауымша, бұл ғасырлар бойына барған бізге қарата, біздікілерге қарата мұғамәлі деп ойлаймын мен. Бұл халық саны алу білән де бәйлі түгіл үшін, кей халық саны алу үшін енді бөтен инструменттер ойлап табылған шылай бейді. Шыңа көре, менің ойлауымша, біздің шын дүрісін ұртаға салып, жігітлер, сіз тегі вақытта біздің өпкәреттігіз. Не үшін шулай ішләдегіз, әйде бұлай бүтін ала ішләмейбіз, дейіп, әм шул мүрәжәғәтке жауап алғаншы, шушы мұғамәлі бізге қарата болашақ. Чөнки, міне, бізіне қиырсыттылар, біз ғафу еттік, еттіқ. Таған қиырсыттылар, таған ғафу еттік, еттіқ. Енді қазір Татарстан машинасы білен Башқұрстан жерінде ерге ерамайық болып шыға. Шулай бейді, біз мұнда ютабыз екен, әйде олақты алға таба қарайық енді. Менің ойлауымша, тоқтап сөйлесуге керек. Бұл бізді керісінше күшілі етмей ме, ғадыл, неше ойлайсың? Әлбәтте. Татар халқы бит инде элегеликтен күчле. Бу биздин тагын ныгытагына айталар биттиги бир туңган жер экинчи туңуну сезмей деп. Биз алардан инде бу кыйырсытырга тилеулерине иктибар да айтмадык. Биздин миссия халык менен ушурашып, татар, башкырттар менен ушурашып, аларды дуслукка чакыруу, тарыхыбызны эске түшүрүү, маданий рухий байлыгыбызны, байлыгыбызга карата жүрөктө махабат хисси уятуу идейме? Халык санын алуу боюнча айталар, мына хазир халык саны бара, нишлеп мына шушу күндөрдө килдиңиз? Лилия айтып кетти, сентябрда болду биринчи концерт, дешегенде биз биринчи концерт болмуша, экинчисин анан Башкортстанда кой, кыш күлкүсүйме? Андан соң, нишлеп соңра келмедиңиз халык санын алуу биткеч деп, бу 14-нчи ноябрда бите. Күннер суута, әлі Татарстанда біраз жылырақ та екен, онда біз шығыш жасадық минус 5, минус 6 градуслы хава тұрышында, һәм біздің егітлерінің бітәлі жарылысылары бар. Міне біздің Ильяс қазір әкінде солқын тиіп қайтты әйтек, гитараның қыллары үзіле башлады, баянның түймелері құйыла башлады ұрамда, мұны да есеп қалырға керек бейді. Әлі мен өзімтеге телефонға түшіріп күне ердім, онда да бармақлар зәңгәрленіп шығайды. Себеп табасы келген кіші ол һәр уақытта әзілей. Әйе. Демек, нәтиже ясап әйтсек, әгер де мына бұл халық білән мөнәсәбәтләрне көйләудә, әлеге күперіне булдыруда, масса күләм мәгълүмәт чаралары, жыршылар болсын, сәнгат вәкилләре белән әлеге элемтәләрне урнаштыруда нәрсә таң атасы булып тора? Матурлык эзләү. Чөнки матурлык эзләгән кеше матурлыкны һәр вакыт таба һәм табачак. Милләтебез өчен янып торган кешеләргә каршы чыгарга түгел, аларга киресенчә ярдәм итәргә кирәктер. Шул вакытта гына без тыныч һәм тату илдә яшәячәкбез. Исәнлектә күрешергә язсын.